Бұл дивизионда өз ісіне салғырт қарайтын кәсіби емес спортшылар бар деп айтыпсың. Нақты кім туралы айттың? Иә, мен иттұмсық мазафакер Камшот туралы айттым. Ол мен туралы неше түрлі қисынсыз, сасық әңгімелерді басқа журналистерге айтыпты. Әрине, ол журналистерге ғана айта алады. Ондай әңгімені менің бетіме октагонда айта алмайды. Ол ой, мен 170-те төбелескім келеді, Колбимен төбелескім келеді, біресе анау, біресе мынау деген сияқты айта береді ол. Ол қарапайым біреуден жеңіліп қалды ғой. Ол UFC ұсынған небір кәсіби адамдардың қасында жүріп салмағында жасай алмады. Оны танымал ету үшін UFC миллиондаған долларлар жұмсады. Оған Нейт Диас пен ең жеңіл жекпе-жекті ұсынғанда да салмақ жасай алған жоқ. Салмағы 9 фунтқа артық болды, бірақ ол бұның бәрін мазақ етіп күлді. Негізінде ол өзі сайқы мазақ. Ол төбелесе де алмайды, кәсіби де емес. Оның атын енді естігім де келмейді. Ал сендер оны әлдеқандай қылып маған айта бересіңдер. Колби ешқашан төбелескісі келмеген. Ол өтірік айтады. Ант етемін. Мен бұл жекпе-жекті 4 рет қабылдадым. Барлық мұсылмандар мені түсінеді. Құранмен ант етемін. Маған бұл жекпе-жекті 4 рет ұсынды. Мен әрдайым дайын екенімді айттым. Бұл қалыпты жағдай. Ол өтірік айта алады. Пресс-конференцияны ол шоу ретінде жасайды. Бірақ мен адамдарды алдай алмаймын. Оған менің шынайылығым ұнамайды. Бұл жігіт отпен ойнап жүр. Біз бетпе-бет кездескен кезде мен оған жақындауға тырыстым, бірақ ол қашып кетті. Одан кейін мен оны көрмедім. Маған қандай салмақта төбелесетінім маңызды емес. UFC не десе сол болады.